конституция күнін мерекелеуге орай халыққа қызмет көрсету орталықтары сонымен қатар мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары да жұма 30-шы тамызда жұмыс істемейді 31 тамыз қалққа қызмет көрсеті орталықтары мен мамандандырылған қалққа қызмет көрсеті орталықтары кезекшілері үшін жұмыс күні саналады. Олар сағат 9.00-ден 13.00-ге дейін жұмыс істейді. Дүйсенбі, 2-ші қыркүйекте орталықтар азаматтарды әдеттегідей режимде қабылдайды. Сағат 9.00-ден 18.00-ге дейін, кезекшілер 20.00-ге дейін. Ал мамандандырылған орталықтар жұмыс сағат 18, дейін, Сен сағат 9, ден 13, жұмыс болады деп мәліметті азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы